Оржан Момышұлы оның несін кітабын оқын, өте әсерлі сезімде болдым. Енді қазіргі уақытта мен ондай жи оқиым деп айталмаймын, өткені қарбалас, бала шаға, үй жұмыс дегенде, бірақ уақытым болғанша мен оқуға тырысамын. Қазіргі уақытта кемел адамды оқып жатырмын, осыған шейін Ұшқан ұя мен Аймен Айшанды бітірдім. Қазақша кітап қатты оқымаймын, литература. Английский литература оқым. Мен жиі кітап оқимын деп айта алмаймын. Психологиялық кітаптардан, діни кітаптарды оқыған жақсы көремін. Мысалға, жақында аяқтадым пайғамбарымыздың өмірбаяны жайлы кітапты аяқтадым. Қазіргі уақытта «К себе нежно» деген кітапты оқып отырмын онлайн түрде. Және психологиялық кітаптарды маған ұнайды. Фантастика. Қазақша, орысша. Негізі онлайн емес, былай жалпы түрде кітап оқыған дұрыс. Жалпы ма жоқ. Уақыт жоқ. Иә, кітап оқу ой мен қабілетті шыңдап, құдды бір басқа әлемге еніп кететінде әсер береді. Бүгінгі ақпараттық технологиялар заманында мәдениет пен руханияттың ордасы саналатын кітапханаға барушылар саны көп пе? Көп болса, оқырмандарды қандай жанр қызықтырады? Күнделікті бізге 700-800 адам келеді. Оқырмандардың ішінде 20-45 жас аралығындағы оқырмандар өте көп келеді. Жалпы күнделікті бізге келетін оқырмандар жастар болғандықтан біз жастардың талғамдарын қамтамасыз етуге тырысамыз. Мәселен, оқырмандар Абайдың өлеңдерін, Мұхтар Әуезовтің Абай жолын, Ілияс Есенберлиннің Көшпенділер, Ғашықтар шығармаларын және Оралхан Бөкей, Әбіш Кекілбаев, Мұхтар Мағауиннің Көк мұнар шығармаларына сұраныс өте зор. Жас буын өкілдерінің көбіне бизнес, мотивация, психология тақырыбында кітаптары қызықтырады. Да кетсек, Пауло Коэльоның «Алхимик», Зигмунд Фрейдтің «Психоанализ» кітаптарына сұраныс өте көп. Және шетел әдебиетінің де өз оқырмандары бар. Әлем классиктарының ішінен Джек Лондонның, Джордж Оруэллдің 1984 шығармасын, және де Эрих Мария Ремарктің кітаптарын өте көп оқиды. Уақытының біраз бөлігін кітапханада өткізетін белсенді оқырманның бірі елордалық Ерболат Беделғажы. Ол бұған дейін осында келіп көркем әдебиеттен сусындаса, бүгінде диссертациялық еңбегін жазу үшін ізденіп жүр екен. Бұл кітапханаға жалпы енді аптаның кейбір күні жетеуінің жетеуінде, кейбір күні мысалы 3-4 күнде келіп оқимыз. Бірінші жағынан ғылыми диссертацияға байланысты айына ең аз дегенде мысалы 10-15 кітапқа мысалы оқып ғылыми шолу жасау керек. Әрине ол ғылыми кітаптардың барлығын оқи бергенде жалық бітесің, олардан етін кейде әдебиет кітаптарды оқығың келеді. Сол айында мысалы 1-2 әдеби кітап, мысалы қазақтың таңдамалы шығармалары, ақын жазушыларының романдарын оқимыз. Кітапханашылар қазіргі оқырмандардың талғамы жоғарылаған деп есептейді. Бұған психология, бизнес, IT саласында қалам тартатын авторлардың көбеюі сеп болса керек.